сәлеметсіздер ме достар. Google Stadia туралы қысқа нұсқа айтып кетейін. Ол браузер ойындары, яғни сіз оперативный памятіңіз 4 гигабайт болсын, 2 гигабайт болсын, тіпті бір тіпті ойындар ашылмайтын ноутбук, нетбук не болсын, Google Nexus деген смартфон болсын, кешіріп қойыңыздар осыны. Иә, осындай онлайн түсіріп отырғаным, осы Google Nexus болсын, сіз осыны онлайн ойнай аласыздар. Иә, міне көрдіңіздер ма, міне смартфонда және мынадай, яғни браузерде сіз соны ойнай аласыздар. Өте керемет. Міне мысал ретінде мынау көрсетіп тұр, тіпті Тенгри Ньюсы өзі жаңалық шығарған. Керемет. Иә, әзірше Google ештеңе айтпай тұр. Біздің Қазақстан теңге бойынша ай сайын бір 5000 теңге, және қараңыздар, мықты ойындар ойналуға болады. Соның ішінде қазір оның спискімен алдағы уақытта танысармыз. Соның ішінде атақты ойындар, иә, танымал ойындар, өзінің контроллерлері бар. Жалпы былай да 4K-мен ойнауға болады. Міне 60 FPS мысал ретінде келтіріп тұр. Негізінде әзірше ол шыққан жоқ, бірақ сіздер түсіндіңіздер ғой, иә, Google Stadia дегеніміз алдағы уақытта Google сол браузерде ойындар шығарады. Сіз Google Chrome-да браузерде сол ойындар ойнай аласыз. Мен ойлаймын, ол Яндекс браузерде де ойнауға болады. Себебі Яндекс браузері ол Chrome-ның атынан шығарып отыр, және оны телевизорге де ойнауға болады. Ол үшін Chromecast деген программа болу керек. Оның инструкциясы бәрі бар, қалай жасау керек екенін. Google Stadia деген сіздер енді түсініңіздер. Ай сайын ол 5000 теңге болады. Және бір ойындарды көрейік, енді қандай ойындар бар екен. Жалпы бүгінгі күннің несімен санағанда 22-ші блокировать теңдер. Әрқаша мен айтып кеткем, әр нені блокировать теңдер. Себебі келе береді ол ведомление. Так, ойындардың тізімдерін көрейік. Сайт жазылған, міне Shazoo деген сайт. Міне осы ойындар әрине Google айтып тұр, оны бөлек сатып аласыздар, бірақ Google-де өзі де ойындар шығарған, поддержка жасалатын ойындар ғой. Былай айтқанда, міне сіз мысалы болады, компьютермен мына ойын бара ма, осыны көтере ме екен деген сұрақ туындаса, егер Google Stadia-ны сатып алсаңыз, енді бір ай абонемент төлесеңіз, сіз мына ойынды ойнай аласыз, бірақ мына ойынды бөлек сатып алуға тура келеді. Google-дың өзінде де ойындар бар, міне көрдіңіз, Tomb Raider деген бар, көп, ну бәрі атақты ойындар, енді оның атын айтып керек емес. Астына кете береді, иә, мен тек мынаулар атақты ойындар деп төмен түсіреді. Mortal Kombat 11, Tomb Raider, Football Manager, мен FIFA деп едім, FIFA бармайды екен. Небәрі 30 ойын, бірақ ол алдағы уақытта ұлғайтылады. Сондықтан әлем бойынша, иә, өздерінде ақш құрама штаттарында міне қараша айында. сондықтан алдағы уақытта, енді жылдар бойы ол дами береді. Ойлаймын, сіздер қысқа нұсқа түсіндіңіздер деп. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.